Қаржалаяқтардың тұзағына түспес үшін арнайы платформа әзірленді. Жедел желі алдаудың құрығына түсіп, қыруар қаражатынан айрылған азаматтарға да көмектеседі. Қоғамдық қазтек қауымдастық аясында ақпараттық қауіпсіздік комитеті құрылды. Қоғамдық ұйым қарапайым азаматтардың қаржылық, ақпараттық және цифрлық сауатын арттыруды көздейді. Қазір интернет алаяқтықтың түрлері көбейіп, сан соғып қалатындардың қатары да күн сайын артып жатыр. Алаяқтар тек Қазақстанда емес, одан да тыс жерлерде әрекет еткендіктен, бұл қылмыс түрі халықаралық сипатқа ие дейді мамандар. Сондықтан елімізде салған ақшасын қайтарып алатындар некен саяқ. Ақпараттық қауіпсіздік комитеті осындай қылмыстардың санын азайту үшін тұрғындарға сауаттылықты үйретуді қолға алмақ. Концепция цифровой семьи. Біз жоба аясында сандық отбасы тұжырымдамасын енгізбекшіміз. Бұл дегеніңіз өзіңізді және бүкіл жақыныңызды алаяқтардан сақтаудың жолын үйрету. Әр адам технологияны қолданады. Кейде байқаусызда өзінің құпия мәліметтерін сол ғаламторға енгізіп жатады. Сондықтан біз қарапайым тұрғындарды ақпараттық сауаттылыққа, сандық қауіпсіздік мәселесіне үйретеміз.